дайындық жұмыстары жүргізілуде. Қазір көмір бар, көмірдің сапасы да жақсы, жаңа өзімізді көріп, өз қолымызбен ұстап, оған көз жеткіздік. Ендігі мәселе біздің тұрғындар қазір белсенді түрде осы көмірлерді үйлерді жеткізу керек. Осы тамыз айының ішінде сентябрьдің ортасына дейін қыркүйектің кем дегенде 70% жеткізуіміз керек. Ол үшін қазірден бастап көмір бар, тасымалдаушы адамдар бар, көліктер бар, соны күннен күнге тұрғындар өздері қыстың қамын жаз ойлап көмірді қазір үйлерді жеткізуге айналысу керек. Подготовка к отопительному сезону. Один из важнейших вопросов – это обеспечение углем населения. 34% населения уже имеет угля. До середины сентября хотя бы поднять должны 80%. Хороший уголь, количество достаточное. Те люди, которые возят уголь, тоже есть. Поэтому сейчас вот просим, убедительно просим наших жителей сейчас заниматься подготовкой к зиме, чтобы запасаться углем.